Елімізде әлеуметтік кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған жаңа заң қабылданды. Алматы облысына жұмыс сапармен барған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев осы маңызды құжатқа кеңінен тоқталып өтті. Сондай-ақ төраға бүкіл елді алаңдатып отырған қуаңшылық мәселесіне де тоқталды. Сенат спикерінің сөзінше, бұл заңның кәсіпкерлер үшін пайдасы орасан, яғни осы құжат әлеуметтік кәсіпкерлікті жүйелі түрде қолдауға жасалған маңызды қадам. Бұл ретте мемлекет басшысының тапсырмасымен әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған арнайы заңның қабылдануы да айрықша атап өтуге тұрарлық. В законе прописаны конкретные меры поддержки соцпредпринимателей. Осы заң шеңберінде салықтық жеңілдіктер мен несиенің үстеме ақысын субсидиялау және жалдауын төлеу сияқты қаржылай қолдаулар қарастырылған. Мемлекет меншігіндегі ғимараттарда әлеуметтік кәсіпкерлерге жеңілдікпен жалға беріледі. Әлеуметтік маңызы бар жобаларды іске асыру үшін гранттар бөлінеді. Соңғы жылдары әлеуметтік кәсіпкерліктің рөлі айқындалып, саланы жетілдіруге мемлекет тарапынан ерекше көңіл бөлініп келеді. Кездесуде кәсіпкерлер де ұсынысын айтып, жаңа өзгерістердің жаңа мүмкіндік сыйлайтынына сенім білдірді. Енді қазір әкімшілікке барсаң, бірдеңе сұрасаң, заң бойынша бізде ешнәрсе қарастырылмаған дейтінен, енді бір жағынан қуанып жатырмын. Неге десеңіз, өткен қарастырылып жатыр бұл заң бойынша. Жоғары палата төрағасы елді алаңдатқан қуаңшылық мәселесіне де тоқталды. Кездесуге қатысқан ауыл шаруашылығы вице-министріне кей өңірлердегі мал шығынына назар аударып, түйткілді тез арада шешуді ұсынды. Биыл еліміздің Маңғыстау, Қызылорда және басқа да облыстарда, Алматы облысында мысалы, қуаңшылық белең алып тұрғанын бәріміз көріп отырмыз. Бұл дабыл қағарлық жағдай. Сон салдарынан қазір шабындықтар мен егістіктердің жағдайы өте нашар. Сондықтан үкімет пен ауыл шаруашылығы министрлігі жергілікті әкімдермен бірлесіп, тиісті шараларды өте жедел түрде қолға алу қажет деп есептейміз. Сондай-ақ Мәулен Әшімбаев жұмыс сапары аясында көп салалы Байсерке агрокомпаниясының жұмысымен танысты. Агроөнеркәсіп кешенін қолдау экономикадағы басым бағыттардың бірі болып қала беретінін айтты.